Өңір жаңалықтарына ойыссақ, облыстық мәслихат депутаттары Көкжиде құмды алқабының аумағында жұмыс істейтін жер қойнауын пайдаланушылармен қызметін бақылау туралы талқылады. Олардың Көкжиде нысанда әсерін зерттеу мақсатында өткен жылы ведомстваралық комиссия құрылды. Облыс прокуратурасы келісім шарттық аумақтарды алып тастау қажеттілігін көрсетті. Бас прокурордың ұстанымы да осы. Бүгінде бұл мәселе шешілмеген күйінде қалды. Әзірге экология және энергетика министрлігінің қарауында жатыр. Көкжиде мәселесі көпті алаңдатып отыр. Сондай ақ Қытай мұнай компаниялары Көкжиден аспан асты еліне құбыр арқылы тұщы суды сорып жатыр деген қауесек қызу талқыда. Әйтсе де мамандар бұл қауесектердің шындыққа жанаспайтынын мәлімдеді. Экология департаментінің басшысы Нұржан Аққұл Көкжиде құм алабының айналасында көмірсутегі шикізатын барлау мен өндіруді Сенбесе Ақтөбе мұнай газ, КМК мұнай өріктеу және оперейтинг Қазақ ойыл Ақтөбе фирма Адай ойыл мұнай компаниялар жүргізетін және жер асты суларында мұнай өнімдермен ластану деңгейінің айтарлықтай асып кету фактілері анықталмаған хабарлады.